150 мың айлық алдым бүгін мен. Жатып алып есептедім түнімен. Қарыздарды ойға алып санасам, бірі асып тұр екен ғой бірінен. 30 мыңды бердім ескі қарызға. 100 мың кетті несиені жабуға. Қалғанына азық алдым үнемдеп, жетпей қалды киім-кешек алуға. Киім алдық келер айға жаздырып, бала шағаны қойдым бір сәт мәз қылып, жүк түсірдім түнде барып жалданып, айлығымды бергеннен соң аз қылып. Еңбек етіп жүрсем дағы тынбастан, тапқан ақшам аспай жатыр бір бастан. Тамақпенен несиеге жұмыс істеп, жүрміз солай сауық сайран құрмастан. Айтар болсам әңгімені жасырмай, 90% халық қазір осындай. Шеттерінен ашуланғыш, ұрысқақ, жетпей жатса қайтсын енді ашындай.